Елімізде электронды еңбек биржасы құрылады. Бұл туралы еңбек ресурстарын дамыту орталығының президенті Дәулет Арғындықов мәлімдеді. Ресурс екінші жарты жылдықта іске қосылады. Енді жұмыс іздеген қазақстандықтар еңбек.кз сайтына кіріп, өз өтінішін қалдыра алады. Кейін бұл мекеменің мамандары оларды еңбекпен қамтуға атсалысады. Электронды жүйеде ең көп сұранысқа ие 40 мамандықтың тізімі жасалмақ. Все вопросы... Бұл жүйенің арқасында жұмыспен қамту орталықтарына барудың қажеті жоқ. Жұмыс берушілер мұнда бос жұмыс орындары туралы мәліметтерін тастайды. Өзіне керекті мамандық бойынша қызметтің бар жоғын азаматтар енді жұмыспен қамту орталығының порталынан көре алады. Сол жерден өздеріне қажетті ақпараттың барлығын білуге мүмкіндік алады.